Пәкістанда күн райы қалыпқа келе бастады. Дегенмен аптап салдарынан ауруханаға түскендердің беті бері қарамай тұр. Соңғы бірнеше күнде ыстықтан шамамен 900-ге тұрғын көз жұмды. Ал жыл басынан бері 2000-ға жуық адам мерт болған. Елдің оңтүстік аймақтары мен Үндістанның ең ірі қаласы Карачиде бірнеше күннен бері аптап ыстық басылар емес. Бұл аймақтарда термометр көрсеткіші 45 градустан төмен түспей тұр. Төтенше жағдай министрлігінің басшысы бұндай аптап ыстық экологиялық проблемалардың әсерінен болып отырғанын айтты. Қоршаған ортада болып жатқан өзгерістерден Пәкістан адам өміріне ең қауіпті елдердің қатарына кіріп отыр. Бүгінгі проблема болашақта әлі бірнеше рет қайталанатын болады. Сондықтан әрдайым дайын болуымыз қажет. Алдын ала жасалынатын барлық шараларды қолға алуымыз қажет. Ауруханаларда науқастарды қабылдайтын орын жоқ. Дәрігерлер тәулік бойы үздіксіз еңбек етуде. Тіпті мәйітханаларда да орын тапшы. Ыстықтың салдарынан электр желілері істен шыққандықтан халық салқындатқыштар мен желдеткіштерді қолдана алмауда. Аймақта су тапшылығы да пайда болды. Халық өте нашар жағдайда өмір сүреді. Тұрғындар ашық аспан астында түнеуге мәжбүр болды. Ал далада иттер мен маймылдар толып жүр. Өте қауіпті. Жергілікті билік еш шара қолданбады. Тиісті амал жасаудың орнына үнсіз отыра берді. Бүгін ауа температурасы 34 градусқа дейін түсті. Дәрігерлердің көмегіне жүгінген адам саны да азайды. Бірақ мұның қанша уақытқа созылатыны белгісіз дейді мамандар. Өткен күндерге қарағанда бүгін жеңілдеп қалған сияқтымыз. Тынысымыз тарылмап, күн бұлттанып, самал жел тұр. Жақында жауын жауат деп үміттенеміз. Айта кетейік, өткен айда да Пәкістан мен Үндістан шекарасында болған аптап ыстықтан шамамен 1,5 мың адам көз жұмған болатын. Арайлым Жақсылыққызы, Әсем Хасенқызы, 24 кезді.